біз Қазақстан Республикасының азаматтары, атап айтқанда Маңғыстау облысының азаматтық белсенділері, Көше партиясы қозғалысының, Бейбіт халық қозғалысының экстремист деп тану туралы Есіл аудандық сотының шешімінің тез арада жойылуын талап етеміз. Қазақстан Еуропалық одақтың 2019 жылы 14 наурызындағы резолюциясының ұсынымдарының бірі бойынша Қазақстанның демократиялық таңдауы оның белсенділері немесе жақтаушыларын қудалау тоқтатылсын деп ескертілген қадыты бейбіт оппозициялық қозғалыс ретінде танылды. Бас прокуратура Көше партиясы бейбіт қозғалысына қарсы шығарған заңсыз масқара үкімі бас прокурор Ризатов Нұрдәулетке қатысты дербес санкцияның негізді және орынды екенін дәлелдейді. Заңсыз шешім Қазақстан демократиялық таңдауы азаматтық белсенділерін, Көше партия жақтастарын қудалауға түсірген Тұрғынбаев және Масимовқа қатысты дербес санкция негізді. Неліктен Қазақстан демократиялық Көше партиясы қозғалысына айналды деп шешімді жеке дара қабылдадыңыз? Бұл екі түрлі қозғалыстар. Біз Қазақстан Республикасы Конституциясының заңдары мен нормаларын сақтаймыз. Неліктен басқалар экстремист емес? Олар да үкіметтің кетуін талап етуде. Қазақстан Республикасының Конституциясына сәйкес біз бейбіт түрде жиналып, өз сенімімізді білдіруге құқығымыз бар. Біз есілдік сот шешімін барлық қазақстандықтарға және халықаралық қауымдастыққа көрсетуді талап етеміз. Әлемдегі ешбір ел мұндай масқарамен айналыспайды. Қазақстан Республикасының негізгі заңы Конституция күлкіге айналды. Бізді бірігу құқығынан, ойлау бостандығынан, сөз бостандығынан айырды. Көше партиясы, қозғалысы, қатысушылары бұл шешіммен келіспейді. Біз Қазақстан билігінен бұл шешімді жоюын талап етеміз. Біз Еуропалық одақтың барлық демократиялық елдерін осы туралы үн қатуға шақырамыз. Қазақстан және Қазақстан билігінің әрекетін айыптауға шақырамыз. Көше партиясының қатысушылары осы шешімге шағымдану үшін апелляциялық инстанцияға шағым түсіреді. Біз талап етеміз! Талап етеміз! Талап етеміз! Мы, гражданские активисты Республики Казахстан, Маңғыстауской области, требуем немедленно отмены решения Есильского суда по признанию мирного народного движения Көше партиясы экстремистской. Резолюция Европарламента от 14 марта 2019 года в одной из рекомендаций написано, чтобы Казахстан остановил преследование фактических или предполагаемых сторонников демократического выбора Казахстана. ДВК признан мирным оппозиционным движением. Прокуратура, вынося такой приговор мирному движению Көше партиясы, лишь доказывает то, что санкции в отношении генерального прокурора Ризата Нұрдәулетова обоснованы. И это незаконное решение. А также те, кто преследует гражданских активистов, сторонников ДВК и сторонников Көше партиясы, а именно Тұрғынбаев и Масимов, в отношении которых также обоснованы персональные санкции. Почему вы решили единолично, что ДВК трансформируется в Көше партиясы? Это два разных движения. Мы соблюдаем законность и нормы Конституции РК. Почему другие не являются экстремистами? Они тоже требуют отставки правительства. Согласно Конституции Республики Казахстан, мы имеем право мирно собираться и высказывать свои мнения, убеждения. Мы требуем показать решение Есильского районного суда города Астаны всем казахстанцам и международному сообществу. Ни одна страна не занимается таким абсурдом. Главный закон Республики Казахстан, Конституция, превратилась в посмешище. Нас лишили права на объединение, права на убеждение, свободу мысли, свободу слова. Участники Көше партиясы не согласны с этим решением. Мы требуем от казахстанских властей отменить это решение. Призываем все демократические страны Европейского Союза откликнуться, призвать Казахстан и осудить действия властей Казахстана. Участник Көше партиясы будет подавать апелляцию, ну, инстанцию для обжалования этого судебного решения. Мы требуем! Требуем! Требуем!